Жамбыл облысының Қордай ауданында 5 ауылды газдандыру жұмыстары басталды. Биыл Қарагемер, Ауқатты, Бұлар Батыр, Сортөбе және Масаншы елді мекендеріне газ жеткізіледі. Жоба жартылай бюджет, жартылай Қазтрансгаз акционерлік қоғамының инвестициялық бағдарламасы аясында жүзеге асырылады. Қазір сала мамандары Қордай автоматты газ тарату станциясын қайта жабдықтауға кірісіп кетті. Қордай автоматтандырылған газ реттегіш станциясынан 5 ауылға дейін ұзындығы 73 шақырым жоғары қысымды газ құбыры тартылады. Оның 42 шақырымы Қазтрансгаз акционерлік қоғамы инвестициялық бағдарламасы есебінен салынады. Қазір жобаның алғашқы кезеңі басталып, жұмыс қарқын алды. Газ құбырының жаңағы тартылатын орнын, нүктесін анықтау жұмыстары, жобаларын қарастыру жұмыстары, жер мәселелерін қарастыру жұмыстары, мердігер мекемелері апарып техникаларын орналастырып, өздерінің жаңағы жұмысшыларын орналастырып, осы жұмыстардың барлығы кешеден бастап басталды. Газ құбырларын қай жерден алатын заводтардың солардың барлығы анықталып, бүкіл бір екі күннің ішінде уже газ құбырлары, то есть материалдар уже келіп түсе бастайды. Жоба жүзеге асқан уақытта 5300-дей тұрғын үй, 50 мыңнан астам адам табиғи газбен қамтамасыз етіледі. 274 әлеуметтік сала мен кәсіпкерлік нысандарында қосуға мүмкіндік туады. Жобада жоғары қысымды газ құбырын жол жөнекей бірнеше елді мекен маңымен жүргізу қарастырылып отыр. 5 елді мекенінен қатар тағы да алдағы уақытта сол төңірекке жақын орналасқан тағы да 12 елді мекенді газдандыру жобасы осы жерде қарастырылған. Сол елді мекендерге алдағы уақытта задвижкалар өшірілетін сонда нүктелерін қарастырып кетіп жатырмыз. Мердігер компаниялар жұмысты биыл 42 айына дейін бітіреміз деп отыр. Қазір Қордай автоматты газ тарату станциясын қайта жабдықтау жұмыстары басталды. Бұл станцияның өткізу қуатын арттыруға мүмкіндік береді. Руслан Бақытбекұлы, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.